Жастар ел экономикасының ілгерлеуіне де экологияның дамуына да атсалысып жатыр. Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов Шанхай ынтымақтастық ұйымының 17-ші жастар кеңесінің отырысында осылай деді. Шараға ұйымға мүше және байқаушы 10 мемлекеттің 150-ден астам делегаты қатысты. Алқалы жиынды өткізуге жастар рухы жастар қанаты мұрындық болды. Кездесуде қандай мәселелер талқыланды? Әріптесім Сүндет Оралбек тарқатсын. Жахандық жылыну, вандализм мен күрес, табиғи ресурстардың сарқылуы секілді экологиялық проблемалар кімді болса да толғандырары рас. Шарада бас қосқан 10 елдің делегациясы өзекті мәселенің шешу жолын ортаға салды. Шанхай ынтымақтастық ұйымының мемлекет басшыларының Астана саммиті қарсаңында өткен жиында мәжіліс спикері әрбір ел климаттың өзгеру салдарымен бетпе-бет келгенін ерекше атап өтті. Мәселен, Үндістанда әдеттен тыс аптап ыстық орнады. Қытайдың кейбір провинцияларында нөсер жаңбыр жауып дауыл соқты. Ресейді алапат су тасқыны әбігерге салды. Қазақстанда да соңғы 80 жылда болмаған дәл осындай ірі табиғи апатқа тап болды. Бұл шұғыл шара қабылдауға жетекенін көрсетіп отырған нақты белгі. В рамках председательства Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалық ету шеңберінде 2024 жылда экология жыл деп жариялады. Біздің президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев экологиялық күн тәртібін ілгерілетпей, қоғамның әл ауқатын арттыру мүмкін емес екенін атап өтті. Климаттың өзгеруі, табиғи апаттардың жиілеп кетуі мен олардың ауқымы кеңеюі бізден бірлескен күш-жігерді қажет ететінін түсінуіміз керек. Бұл істе жастар қауымы шешуші рөл атқару керек. Бүгін сіздердің тараптарыңыздан экологиялық сын-қатерлерді еңсеру бойынша тың әрі батыл шешімдер ұсынылатынына сенімдімін. Аманат партиясы жанындағы жастар рухы жастар қанаты еліміздің табиғатын аялауда аянып қалып жатқан жоқ. Олар мыңнан астам экологиялық шара ұйымдастырған, оған 100 мыңнан астам ерікті қатысты, 100 мың тонна қоқысты қайта өңдеуге жіберген. Сондай-ақ президенттің Таза Қазақстан акциясы аясында 900 мың тоннадан астам қалдық жиналды. 2,5 миллионға жуық жасыл желек егілді. 5 мыңнан астам тарихи мәдени мұра нысандары қайта қалыпқа келтірілді. Оған 2 миллион 400 мыңнан астам адам қатысқан. Қазақстан Республикасы төрағалығы аясында біз жалпы экология мәселелерін және жастар арасында актуалды проблемаларды көтердік. Ол лудомания, наркомания мәселелері. Сондықтан да бір жыл бойы осы бағыттарда жұмыс жүргізілді. Қазақстан тарапынан Шанхай ынтымақтастық ұйымы жастар кеңесі аясында осы наркоманияға қарсы стратегияны қабылдау ұсынылды. Біздің осы 10 мемлекеттің күшін біріктіріп, жастар арасында актуалды проблемаға алған наркоманиямен күресуге шақырғымыз келеді, және де осы жерде бірлескен іс-шараларды ұйымдастыратын боламыз. Экологиялық мәселелер шешуде көршілес Өзбекстанның жастарда білек сыбана әрекет етуде. Өткен жылы 75 мың, биыл 130 мың көшет еккен. Жасыл желекті жайқалтып, климаттың өзгеруін алдын аламыз дейді. Біз бүгін экология мәселесін талқылап жатырмыз. Қазір Арал теңізінің жағдайы өте өзекті. Бұл проблема біздің елді де толғандырып отыр. Сондай-ақ мұнда келген әр мемлекетті экология мәселесі толғандыратыны анық. Сол мәселелердің шешімін табуға осы жиын мұрындық болары рас. Қазақстан халқы мен билік өкілдеріне осындай бас қосуды ұйымдастырғанына алғыс айтамыз. Бүкіл Қытайлық жастар федерациясы бас хатшысының орынбасары Дунься жастардың экологиялық білімін арттыру өте маңызды дейді. Сол арқылы қоршаған ортаны қорғап, табиғи апаттардан сақтан аламыз. Біз қоршаған ортаны қорғау тұжырымдамасын қарапайым әрі түсінікті тілмен баяндаймыз. Креативті жастар қоршаған ортаны қорғау саласында шексіз әлеуетке ие. Ол өз кезегінде адамзаттың дамуына ықпал етеді. Астықты ұқыпты пайдалануға шақыратын жастар акциясы белсенді түрде жүзеге асырылуда. Отырыс қорытындысы бойынша қатысушылар Шанхай ынтымақтастық ұйымының елдеріндегі жастар ұйымдарының ынтымақтастығын нығайту жөніндегі бірлескен қарар қабылдады. Құжат эко-волонтерлердің халықаралық штабын құруды, жыл сайын экологиялық конкурстар ұйымдастыруды көздейді. Сүндет Оралбек, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.